тәртіп сақшыларының міндеті азаматтардың қауіпсіздігін қадағалау. Сол себепті ақтөбелік полицейлер күнделікті рейд кезекшілігіне шығып отырады. Әсіресе карантин кезінде кешкі көңіл көтеру орындарының жұмысын қадағалайды. 536 байланыста бүгін бай жағдай болған. Мобильді топ мүшелігінде тәртіп сақшыларымен бірге қызмет атқарады. Өңір қазір қызыл аймақта болғандықтан дәмханалар, қоғамдық тамақтану орындары кешкі сағат 22:00-де жабылып болулары тиіс. Талапты орындамағандар жауапқа тартылады. Бүгін кешкі 9:00-20 кеткенге дейін көңіл көтеру орнына бас сұққан полицейлерге орын әкімшісі көп ұзамай келушілерге қызмет көрсету тоқтатылатынын жеткізді. Бұдан кейінде тәртіп сақшылары 10-ға жоқ дәмханалар маңын сүзіп шықты. Көңіл көтеру орындарының алғы артқы есіктері тексерілді. Сондай ақ рейд тұрғындар қалашық ауданында жалғасын тапты. Дәріхана маңында полиция көлігін көре сала күдік тудыратын әрекет жасаған ақтөбеліктің маңына келіп, аға сержант бақылау жасауға рұқсат сұрады. Колющие режущие наркотические вещества не имеете при себе? Нет. Имеете? Согласно статье Кодекса об административном правонарушении 793, сейчас проведем наружный осмотр. Вы не против? Не против, давайте там вот. Слушайте, можно машину. Полицияның жұмысына түсіністік танытқан қала тұрғыны еш қарсылық танытпады, балағаттап сөзге келмеді. Азаматқа полицейлер алғыс айтты. Сергей, спасибо за понимание. Можете наличие команды принадлежности. 560 баланста Каратаева. Проспект Победы. Гражданина проверяем. Обстановка в норме. Рейдтік шаралар шаһарда түн жарымға дейін жалғасты. Тәртіп сақшыларының назарына бас даңғылдағы супермаркет жанында жиналған жасөспірімдер шоғыры бірден ілікті. Көліктерін аялдатқан полицейлер жастардың жұмыстарын тексеріп, карантин уақытында ара қашықтық сақтау маңызды екенін ескертті. Қажет болмаған жағдайда үйден шықпау дұрыс екенін еске салды. Есть раздел правил дорожного движения. Предназначен для пешеходов, если вы в курсе. Есть пункт правил 3.3, где пешеходы должны переходить проезжую часть дороги по пешеходному переходу, либо на пересечении дорог. Ухпаныч, да? Да. Мы вас предупреждаем. По городу Ахтубе участились случаи наездов на пешеходов. Это со стороны и как водителей, и как пешеходов из вина. Қалада қылмыс оқиғалары жиі тіркеледі. Полиция бөлімдерінің кезекші топтарына, телефондарына жиі қоңыраулар түседі. Бұл жолы 102 нөміріне бас даңғылдағы үйлердің бірінен анонимді қоңырау шалынған. Көршісінің үстінен шағымданған қала тұрғыны жақын орналасқан пәтерде тұрмыстық техникадан қатты дыбыс шығып ұйықтатпай жатқанын айтқан. Бұл түскен шағым бойынша желі жеткен топ түнгі мезгілде оқыс дыбыстар шығарған үйге ескерту жасады. Получается, по ходу анонимно звонят, что выбирается, может, стреляна, машина включена. А, люди хотят. Да, у нас была машинка, она же дешевая, вот мы просто стираемся. Она у нас не была советская. Сначала что мы шумели? Может, когда советская машина, она же будет у нас новая же машинка стоит. Мы здесь стираемся и все. Ақтөбеліктер алаяқтардың арбауына жиі түседі. Оның үстіне өңірде қалта ұрлығы өскен. Бұл туралы мәліметтерді облыстық полиция департаменті жанындағы азаматтарды қабылдау бөлімінде жүздесу өткізген бас полицей Атығай Арыстанов бөлісті. Департамент бастығы қала тұрғындарына жақында ашылған пункте осымен екінші мәрте қабылдап отыр. Мұндай қабылдаулар қалалық аудандық бөлімшелерде де өтті. Не ақша да жоқ, зат та жоқ деп сол алаяқтардың кесірінен осындай ақшамыздан да затымыздан да айырылып қалды деп сондай істермен келеді. Жалпы біз елге, халыққа енді түсінікті болсын деп жазамыз ғой. Қазіргі кезде интернет мошенничество дейді. Сондай алаяқтар көп. Сеніп қалмаңыздар, сол алаяқтардың қолына түсіп қалмаңыздар деген сондай бір нұсқау, енді бір осындай информация береміз елге, халыққа. Но бірақ соған қарамастан қазіргі кезде енді осындай алаяқтар несінен
қолларына түсіп қалған осындай адамдар көп сұрақтармен келеді. Жалпы басқа да бір сұрақтармен келеді. Көмекпен. Қабылдауға келгендердің дені алаяқтықтың құрбаны болғандар, тіпті бір тұрғыннан біреу қолына ұялы телефонын ұстатып, қарызға 25 мың теңге алып кеткен, қазір келем деп өз телефонынан такси шақырып беруін өтінген. Адам сендірерлік сөздермен таксидің ақысын да төлеттірді, дейді арыз түсіруші. Мұндай деректер көптің қасы. Облыстың бас полицейі қазіргі онлайн қызмет көрсету дамып тұрған тұста тұрғындарға ақша аудару мәселесінде абай болу қажеттігін ескертеді. Облыстық полиция департаментінде құжаттарды жоқ азаматтардың құқықтық мәртебесін реттеу тақырыбында баспасөз мәслихаты өтті. Шараға қала тұрғындары мен адам құқықтары мен заңдылықты сақтау жөніндегі Қазақстандық халықаралық бюро директорының орынбасары Денис Дживага қатысты. Жиында құжаты жоқтығы салдарынан әлеуметтік мүмкіндіктерге қол жеткізе алмай отырғандардың жағдайы қозғалды. В рамках данной акции уже біздің бюроға келушілер қатарында Беларус, Украина, Өзбекстан, Қырғызстан азаматтарымен қатар ел тұрғындары да бар. 100% келушілердің арасында тең жартысын қазақстандықтар құрайды. Статистика бойынша 400 мыңға жоқ ел тұрғындарының құжаттары дұрыс емес, немесе мүлде жоқ деп айтуға болады. Еліміздегі бар елшіліктермен тығыз қарым-қатынастамыз. Құжат дайындау барысында елшіліктер кей жағдайда қаржылайда ақпараттық жағынан да қолдау көрсетеді. Былтыр 42 айынан бері өңірде мүлде құжаты жоқ 64 адамның қолына куәлігі берілген. Облыс аумағында құжатсыз жүрген 144 азамат анықталған. Облыстық полиция департаменті көші-қон қызметінің қызметкерлері құжаты жоқ тұлғалардың мәртебесін реттеуге құқықтық көмек көрсету мақсатында мамыр айына дейін кезекті акция өткізеді. Бұл мерзімге дейін аумақтық көші-қон органдарына жүгінуге болады. Қалалық полиция басқармасы әкімшілік айыппұлдарды өндіруге бағытталған борышкер жедел алдын алу іс-шарасын бастады. Мәліметтерге сәйкес жыл басынан бері ақтөбеліктерге салынған айыппұл мөлшері 201 миллион теңгеден асқан. Оның 59% мемлекет пайдасына өндірілді. Қазір қала тұрғындары мемлекетке 82 миллион теңгеден аса қарыз. Бұл жыл басынан салынған әкімшілік айыппұлдар. Полиция қызметкерлері берешегінен жалтыраған азаматтарды тұрғылықты мекенжайы бойынша іздестіріп, түсіндіру жұмыстарын жүргізуді жалғастыра береді. Ал қарыздарын қасақана төлемей жүрген жүргізушілердің көліктері айыппұл тұрағына қойылуда. Сіздерге берген қысқартылған тәртіппен айыппұлды төлеуді ұсынамыз. Айыппұл салынған күннен бастап 7 тәулік аралығында егер төлесеңіз толыққанды айыппұл мөлшерін 50% төлейсіздер. Егер де 7 тәулік аралығында төлемесеңіз, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 811 бабының талаптарына сәйкес толыққанды түрде айыппұл төленетін болады. Бұдан бөлек облыс аумағында жасөспірімдер арасындағы қылмысты болдырмау мақсатында демалыс алдын алу шарасы өтіп жатыр. Полиция бөлімшесіне 126 жасөспірім жеткізілген. Сондай ақ 21 жасқа дейінгі жастарға ішімдік сатқан жеке кәсіпкерлерге қатысты 4 дерек анықталды. Олардың 2-і Ақтөбе қаласында, ал қалған 2 дерек Шалқар, Хромтау аудандарында тіркелген. Оның ішінде 114-і түнгі уақытта ата-анасының ілесіп жүруінсіз көшеде жүргені үшін ұсталды. Сонымен қатар 9 ата-ана өзінің ата-аналық міндетін орындамағаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Полиция қызметкерлері ата-аналарға кәмелетке толмаған балаларына баскөз болуды ескертті. Әсіресе түнгі уақытта жүру қауіпті екенін бас айтады. Облыстық полиция департаменті жолдардағы ойық шұңқырларды жамауға асықпаған қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің қызметкерін сотқа берді. Лауазымды тұлға шұрық тесік болған асфальттарды ретке келтіру бойынша құзырлы органның бірнеше қайтара жолдаған ұйғарымына жауап қатпаған. Салдарынан Ақжар кірпішті елді мекендерінің 3 көшесі мен 11-ші мөлтек аудандағы Шайкенов көшесі шұңқырлар мен ойықтар белгіленген уақытта жойылмаған. Материалдар қалалық мамандандырылған әкімшілік сотында қаралуда. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі қызметкерлері үстінен қозғалған іс қазір қалалық мамандандырылған әкімшілік сотында қаралып жатыр. Лауазымды тұлғаға қызметінде салғырттық танытқан үшін 500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Бөлім қызметкері шаһардағы бірнеше көшедегі ойық шұңқырларды жамау бойынша ұйғарымға қатысты әрекет жасауға асықпаған. Қазақстан Республикасының автомобиль жолдары заңына сәйкес бұл жөндеу жұмыстары осы жол иелеріне жүктелген.
яғни тұрғын үй шаруашылық коммуналдық мекемелекеттік мекемесіне. Бұған дейін полиция департаменті біздермен яғни көшелерге тексеру жұмыстары жүргізіп, осы мекемеге біздер ұйғарымдар берілдік, осы шұңқырларды орнына келтіру бойынша. Алайда осы шұңқырлар өз уақытында орнына келтірілмеді, біздің ұйғарымдар орындалмады. Сол себептен тұрғын үй шаруашылық мемлекеттік мекемесінің лауазым тұлғасы әкімшілік жауапқа тартылып, қазіргі уақытта сол әкімшілік іс Ақтөбе қаласының мамандандырылған әкімшілік сотына қарауына жіберілді. Ал облыстық полиция департаментінің қызметкерлері қала тұрғындары тарапынан әлеуметтік желілерге осы жолдарға қатысты пікірлер жиі түсетінін жасырмайды. Тіпті темір тұлпар жүргізушілері ойық шұңқырларды айналып өтемін деп жиі шығып кетіп жататын көрінеді. Еріп кетті қармен бірге. Былтырғы салынған жолдар бәрі қазір нашар болып жатыр бәрі де. Сол. Қайда тұрасыз? Мен 12-ші микрорайонда тұрамын. Біздің жақ болемен еші нормально, бірақ аулаға бір жерге кірсең, вообще жүре алмайсың машинамен. Бәрі шұңқыр. Тәлия. Качество жоқ жолдың. Смаласы аз ба, соны білмедім мен де, бірақ специалист емеспін ғой мен. Әрине Ақтөбенің жолдары қазір сын көтермейді ғой енді, но Ақжардан қатынаймыз біздер жұмысқа. Қиын енді қатынау, машинаға да обал, қазір техниканың құралдарының өзі енді халықтың қалтасына салмақ салып тұр ғой. Жиі ауыстырасыз ба ходовкаларды? Әрине бұрын жылда ауыстыратын едік, қазір жылына 2 рет ауыстыруға, 3 рет ауыстыруға тура келеді. Қазір құралдардың да сапасы төмен ғой енді. Оның үстіне жолдың сапасы төмен болғасын халыққа оңай түсіп тұрған жоқ. Сіздің ойыңызша бізде сапалы жолдар не себепті жоқ? Сапалы жол барлығы айналып келгенде жемқорлықтың әсері ғой. Жасыратын ештемесі жоқ. Енді жылда жамайды, істейді, жамайды, істейді. Ол деген нақты бір істеу керек қой шетелдегідей. Чтобы вы понимали, я живу в первом макжаре. Жолдың жайы жылайтын күйде желге ұшқан қаражат өздерінің қолынан келмесе, шетелдік компанияларға неге жүгінбейді екен, жылда жамап шаршамайды да екен, халықтың ашық айтқан пікірімен санаспайды. Мен күнде Ақжардан қатынаймын, ойық шұңқырдан қашамын деп түрлі жағдайға тап боламын. Тұрғындардан түскен арыз шағым негізінде облыстық полиция департаменті наурыз айының өзінде 30-ға жуық көшеге тексеру жүргізген. Бақылау негізінде 11-ші мөлтек аудандағы көпір, Марат Оспан, Ағайынды Жұбановтар көшелеріндегі жол жабындысының бүлінгені анықталған. Бір айдың ішінде қала ішіндегі жолдардың нашарлығынан көліктерін сындырған ақтөбеліктердің арызы бойынша сотта 5 әкімшілік іс қозғалған.